Ассаляму алейкум, арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен асқабақтан чизкейк дайындаймыз. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін ұн, қопсытқыш және какао ұнтағын илеуіштен өткізіп аламыз. Содан соң жұмсарған сары майға қант қосып 1-2 минут миксерлейміз. Бір жұмыртқаны теңдей 2-ге бөліп, жартысын осы массаға қосамыз. Соңында дайындап қойған ұнымызды қосып, қамыр илейміз. Қамырды формаға жайып, тоңазытқышқа қоямыз. Ал енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін творожный сырға қант қосып, жақсылап миксерлеп аламыз. Содан соң бір жұмыртқа және алдында бөліп қойған жұмыртқаның екінші бөлігін қосамыз. Соңында асқабақ пюресін және қаймақ қосып, бір келкі масса болғанша миксерлейміз. Осымен салмасы дайын. Тоңазытқыштан қамырымызды шығарып, үстіне салманы құйып, қызып тұрған пешке 50-60 минутқа қоямыз. Чизкейкті міндетті түрде толықтай суытып барып кесетін боламыз. Қалауыңыз бойынша видеодағыдай чизкейкті креммен әсемдеуге болады. Міндетті түрде менің рецебіммен жасап көріңіздер. Сіздерге видеомыз ұнап жатса, лайк басып, арнамызға тіркелуге ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.